армысыздар. Тілімделген тілімнің тағдыры. Қазақ тілінің тарихына үңілсек, ойқасталып тілінген талай тыртықтарды көреміз. Әйткенмен бәленбай ғасырлардан соң да ана тіліміз өмір сүруде, өзінің нәрімен күніне талай бөбекті қуаттандыруда. Бұл дегеніміз, қазақ тілінің болашағы жарқында анық деген сөз. Бүгінгі дербес мемлекетте ана тілімен сусындап ер жеткен сәби ертеңгі күннің иесі. Демек, нағыз қазақ дейтін, елім, тілім, ділім дейтін ұрпақ ер жетіп келеді. Елінің қамын жеп, жағдайын күйттейтін халқымен бірге мұңайып, бірге шаттанатын, ертеңгі күні ел тізгінін қолына ала алатын жас буынның өсіп келе жатқанына мен кәміл сенемін. Ал біздің мақсатымыз осы келер шаққа бар құндылығымызды, яғни тілімізді, салт-дәстүрімізді жоғалтпай, сол қалпында аманат ету. Армысыздар, сіздермен бірге Алтын қазына тележобасы. Бағдарлама облыстық тілдерді дамыту басқармасының тапсырысы бойынша әзірленеді. Жобаның басты мақсаты – Абай, Ыбырай сөйлеген, шұрайлы тіліміздің көнерген, ұмыт болған сөздерін жұртқа қайтару, еске түсіру, білмегенге жеткізу. Зейнет, рахат. Зейнет деген сөздің өзіміз білетін екі мағынасы бар. Ол екі мағынасы да қазіргі қазақ тілінде әлі қолданыста деп айтуға болады. Бірінші мағынасы өзіміз білетін зейнет деген сөздің сұлулық, көрік, сымбат деген мағынасы. Мысалға, туристер мұражайдағы зейнет коллекцияларын қарады десек, яғни сұлулықтың, жаңа сымбаттылықтың бір коллекцияларын көріп шықты деген мағынада береді. Екінші мағынасы оның еңбектің рахаты деген мағынасы. Ол қазір күнге дейін кең қолданыста отырған сөз, еңбектің жемісі деген мағынасы. Мысалға, бейнет түбі зейнет деген. Яғни қанша бейнеттесең, түбінде сен бір жемісін көресің, соның рахатын көресің деген мағынада қолданылады. Бейнет, бейнет түбі зейнет, бейнетсіз рахат жоқ. Әрекет болмай, берекет болмас, еңбек етсең емерсің. Зейнетін көру үшін бақыт, құс ұшсам дейді, бала өссем дейді, қыз көрікті болсам дейді, жігіт бақытты болсам дейді, қарт жүзге жетсем дейді. Зейнет сөзінің қазақ тілінде бірнеше мағынасы бар. Біріншісі сұлулықты білдірсе, екіншісі зейнет, ол рахатын көру деген ұғымды білдіреді. Қазақта бала ұрпағына үлкен мән берген, кез келген ата-ана ұрпағын тәрбиелей отырып, елге сыйлы ұл-қызды тәрбиелеп шығаруды арман еткен. Ертеңгі күні осы өсірген үрім бұтағым үшін ұялмай керісінше солармен мақтанып, сол балалардың арқасында өмір бойы еңбегінің зейнетін көруді армандаған. Қазекемнің салт-дәстүрлері мен мақал-мәтелдерінде де қайырылып келетін зейнетке ертеңгі күнге сенім, бала-шағасына артқан сенімінің зор екендігін бірден байқауға болады. Тіптен жаратқан бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең шетінен ала бер деген жолдары ең басты ұлтымыз үшін ар ұят және де балаға үлкен үміт артатындарын, артынан осы баладан зейнетін көремін-ау деген үлкендердің тілек ойларын байқаймыз. Сондықтан да бейнет пен зейнет туралы айтылып жатқан мақал өлең жолдарынан да адам еңбегі мен ұрпағынан зейнет көруді көздейтіндігін байқаймыз. Қазақ тілі шырайлы болмаса, елді аузына қаратқан, от ауызды орақ тілді сөзге шешен майталмандар қазақта болмаста еді. Жауды да, ханды да бір сөзбен тоқтата білген елдің ұрпағымыз. Сөздің құны мен құдіретін түсіне білген шешендердің, тура билердің жалғасымыз. Бұрынғылардың қолданыстағы сөздері қазір біздің құндылығымыз екенін жақсы түсінетін кезге жеттік. Сол маржандай сөздердің бірі азар сөзі. Азар, өкпе, қорлық, әрең. Азар сөзінің өзімізге білетін бірнеше мағынасы бар. Қазір қазіргі қазаққа таныс мағынасы ол зорлық, зомбылық, қорлық, азап деген мағынасы. Мысалға, оның маған көрсетпеген азар жоқ деген қазіргі күнге дейін қолданылады. Одан басқа мағынасы азар деген сөздің екінші беретін мағынасы. Мысалға, азар дегенде, яғни әрең дегенде әрең, өліп, талып деген мағынаны береді. Тіркесі ретінде қолданылады. Одан кейін азар деген сөздің тағы бір мағынасы бар, бірақ ол көп қолданыста емес, қазақтың көне сөзіне жатады. Тек қана кейбір мақал-мәтелдердің құрамында сақталған, ол сөздің беретін мағынасы өкпе деген мағынаны береді. Мысалға, ағайынның азары болса да безері жоқ деген сөз бар. Яғни ағайын қанша өкпелесе де, ол сенен әрі кетпейді, сенімен бірге болады деген мағынаны береді.
Бірнеше мағынаны білдіретін азар сөзін ауыз екі сөз арасында, ел арасында пайдаланылып жүргендігін білеміз. Арасында естіп қалып жатамыз. Көпшілік жағдайда көрсетпеген азары, азабы жоқ деп жатады. Немесе азар берді, яғни әрең берді, әрең жасады делініп те жатады. Сонымен қатар ел арасында өте сирек пайдаланылып, немесе ұмыт болған түрі өкпе, реніш. Бұл мағынада көбіне мақал-мәтелдерде пайдаланылады. Ағайынның азары болса да безері болмас. Ағайын бірде араз, бірде тату. Ағайында өкпе бар да кек жоқ. Міне, азар сөзінің қолданысы. Ата-бабамыз ағайынгершілікті өте қатты ұстанған. Күні кеше тіліміз бен дінімізді жойып жібере жаздаған зұлмат замандарда да дәстүр арқылы геніміз есіңіп кеткен осы. Исламның құндылығын жоғалтпай ұстанып қалған. Ауыз екі дамыған халық даналығында осы тақырыптарда қаншама маржан сөздер бар. Осыған негізделген салт ұғым дәстүрлер мен үрдістер қаншама. Мысалға ағайын ағайынның айнасы. Ағайын бірде араз, бірде тату. Ағайында өкпе бар да кек жоқ. Ағайынның азары болса да безері жоқ. Ағайынның ұрысы торқаның жыртысы. Бауыр шырын бас тәтті. Ағайынмен ішкен ас тәтті. Ағайын қадірін білмесең жалғыздық берсін сазаңды. Бетің қисық болса айнаға өкпелеме, ниетің қисық болса ағайынға өкпелеме. Ағайынды өкпелеткеннің үні үрейді. Сара жолдың қадірін адасқанда білерсің, қарындастың қадірін қарасқанда білерсің. Туғаныңмен туыспасаң, кең дүниеге сыйыспассың. Ата-бабамыздың осыншама даналықпен қоса оны атқаруда ұстанған салт-дәстүрлері де кісі қызғарлықтай. Мысалы, қазақта туыстық шеберлерді білдіретін үш жұрт бар. Нағашы жұрт, қайын жұрт, өз жұрты. Сондай-ақ шариғат шеңберінен де шығарып арыға кететін жеті ата сақтау үрдісі бар. Осы арқылы жеті атасын білген ер жеті жұрттың қамын жер деп туыстық қарым-қатынасты шеңберінен кеңінен сып жатады. Тіпті қыз алысып, қыз берсе де, 300-ге енші бөлмей, елдің бірлігін, ағайынгершілікті дамытқан мұсылман елдерінің бірігейміз. Ауыл арасындағы той-томалақ, өлдім жетімдерде де ағайынгершілікпен атқарар салт-дәстүріміз көптеп кездеседі. Мысалға, кісі қайтқанда жетісін, қырқын, асын беру. Бұл шариғатқа тікелей қатынасы болмағанымен, бата жасап көңіл білдіру үшін, ағайын туғанның басын қосу үшін, кісі қайтыс болғанда хабар жету мүмкіншілігі қиын болған көшпенді елдің жағдаятына сәйкес атқаратын тамаша дәстүрлері де бар. Түптің түбі Алланың бұлжымас заңдылығы туыс туғанмен қарым-қатынасты үзбеуді өмірлік ұстанымымызға айналдырған халықпыз. Қамшының сабындай ғана қысқа өмірде ешкімді ренжітпей, ешкімге ренжімей өмір сүрсек қандай тамаша болар еді дейді. Алайда ылғи осылай бола бере ме? Өмір болғаннан соң кейде амалдың жоқтығынан кейбір сәттерде болмашы бір нәрседен реніш туып жатады, өкпе туып, азар туып жатады. Негізі реніш себебі адамдардың бірін-бірі түсінісу ниетінің кемдігінен болады. Аталарымыздың жақсы адамның реніші шай орамал кепкенше, жаман адамның реніші басы көрге жеткенше деген сөзін бағдаршам қылып ұстасақ, көп реніштердің ұмытылуына септігі тиер еді. Жеті жастан бастасаң жетер, алты жастан бастасаң асар демекші. Қазекем, балаға деген дайындық жасауын әу бастан әзірлеген халық. Өзге жұртқа кетіп бара жатқан перзентінің артынан баратын дүниесін барынша жеткілікті етіп апаруға тырысқан. Тіптен қалыңдықтың бір сәукелесінің өзіндегі асыл тастардың бағасы 500 жылқыға татитындай кезеңдерде болған. Жұртымыз ырымға сенген, әр бұйымға салынған оюды да сөйлетіп, бұйымдағы өрнектердің орналасуына, мағынасына, әдемілігіне де аса назар аударған. Сауға, олжамен бөлісу, араша түсу. Сауға сөзі негізінен беретін мағынасы сауғаның екі түрлі. Ол бірінші мағынасы соғыстан түскен олжаны, немесе аңнан бір аңшы мысалға бір аңнан түскен олжасын сыйға тартатын болса, ол сауға, яғни сауға беру деген мағынада. Екіншісі мағынасы бар сауға. Сауға берудің екінші мағынасы мысалға араша сұрау деген мағынада. Мысалы, одан басқа тағы да мағынасы сол араша сұрау мысалға бір ашуыңды маған бер дегенде мағынада қолданыс тапқан. Ол қазіргі тілде, қазіргі қазақ тілінің түсіндірме сөздегінде көрсетілген сөздердің біреуісі.
Сауға сөзінің екі мағынасы бар. Бірі сауға. Дәстүрлі қазақ қоғамындағы ұғым. Сауға сөзі тікелей әскери олжамен байланысты. Соғысқа, жорыққа қатыспағандар олжадан сауға сұрап алған. Жеңілген батырдың тұтқынға түскен адамның бас бостандығын, өмірін сауғаға сұрап алуға болады. Жеңілген жауынгер кейде өз өмірінде сауғалап алуы мүмкін. Сауға сұрау дәстүрінің қалыптасуы ел ішіндегі асыраушылары жоқ, жарлы, кемтарларға жорық, олжасынан үлес алуға мүмкіншілік беруден туған. Ал екінші мағынасы араша түсу дегенді білдіреді. Өлім жазасына кесілген басқа да ауыр жазаға ұшыраған адамның жазасын жеңілдету үшін, не босатып алу үшін айыптаушыдан сауға сұраған. Сауғаны беделді адамдар сұраған. Сауға сұраушы адам, кінәлі адам үшін құн төлеген, екі жақты келісімге келтірген. Сауға кінәлі адамның жазасын жеңілдетеді. Сонымен қатар жан сауғалау тіркесі де бар. Жан сақтау тіршілік етіп өмір сүру, күнелту. Адам сан қилы әрекеті арқылы тіршілік етуге бейімделіп, өзін сақтайды. Қажетті заттар өндіреді, пайдасына жаратады. Жан сақтау түсінігінің синонимі ретінде қолданылатын сөз тіркестері жан сауғалады, жан сауғалаушылық, жан саялады дейтін ұғымдар. Жан сауғалау қауіп-қатерден аулақ болып қашқалақтау, жеке басын қорғау. Жан сауғалаушылық, жан сақтаушылық, амалдап күнелтушілік. Жан саялаудың мәні де жан сауғалап қорғану әрекетін білдіреді. Психологиялық тұрғыдан жан сақтау ұғымы адамның әр алуан әрекеттері арқылы белгілі іс-қимылдарын білдіреді. Мұндағы әрекеттердің физиологиялық негізі жоғары жүйке қызметіндегі қорғаныс рефлексіне байланысады. Қазақ көне дәуірден бастау алатын күрделі де бай тарихы, сан қырлы мәдениеті, өзіндік игі ғұрып дәстүрі бар, этнографиялық ахуалы әр қилы, пейлі өзінің байтақ даласында кеңде қонақжай халық. Халқымыздың бітім болмысын зерттеген этнограф, ғалымдардың атап өткендей қазақ жайшылықта тәубешіл, жаугершілікте тәуекелшіл, зерделі де ойшыл, сабырлы да төзімді, шыдамды да жомарт, елгезек те еліктегіш, кең пейіл де кіші пейіл, ерегескенмен ерегесетін, доспен дос бола алатын, әділдікті бағалай білетін халық. Қаздауысты Қазбек бейдің сөзімен айтқанда, біз қазақ деген мал баққан елміз, бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, басымыздан сөз асырмаған елміз, досымызды сақтай білген елміз, дәм тұзды ақтай білген елміз деген. Қазақстан ұлан байтақ территориясы бар әлемдегі ең үлкен 9 мемлекеттің бірі. Жоңғар шапқыншылығынан бұрын қазақтар ең көп санды түркі халқы болған секілді. Қазақ көп пе, масақ көп пе деген түркмен мәтелі осыны меңзейді. Халықтың өз ата қонысында ашылыққа айналуы қазақтар секілді өз тарихында әлденеше рет жойқын қасіретке ұшырап, тағдырдан көп теперіш көрген елде ғана болатын жайт. Кең байтақ ата мекенінің әрбір қарыс сүйемін сан ғасыр бойы ата бабамыз сыртқы жаудан сом білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қан төгісіп, жан берісіп қорғап, ұлтжандылық, отан сүйгіштік рухын бойға сіңіруді келер ұрпаққа аманаттаған. Алайда тіршілік тезінен өткен жастарды ұлттық үрдіске тәрбиелеуде маңызы бар көптеген дәстүрімізден де жазып қалғанымыз белгілі. Өмірдегі бар сүреңсіздік адам бойына көлеңке түсіретін бүкіл жаманшылық атаулы ата салтына, елдік дәстүріне солқылдақтың екені белгілі болып отыр. Ұлттық тәрбиеден қағажу қалып бара жатқан жастардың отаншылдық сезіміне де кесірі тиетіні өмір дәлелдеп берді. Ата салтың, халықтық қалпың дегендей, өз жұртының қадір қасиетінен мәлімет беретін ғұрып қасиетпен, оған мейлінше құрметтеу қарап, ұлтымызға, елдігімізге сын. Тыңдар құлаққа, көрер сөзге, сезінер жүрекке танымал басқа елдерде жоқ. Дәстүр өрнектері, ортақ мұралары, тұрмыс тіршілігінде керемет салт, ғұрпы мақтаныш сезімін тудырып, жұртшылықты жалпы отаншылық пен елжандылыққа тәрбиелеуде маңызды міндет атқармақ. Қазақ халқының рухани тіршілігінде қарттарды құрметтеу, үлкендерді сыйлау, балаларға жанашырлық, жастарға қамқорлық ету, ата-ананы ардақтау, әйелдерді аялау ізгі дәстүрге айналған. Қасқа қатал, досқа адал болу қазақ халқының негізгі мінез құлқы. Кезінде барша түркі тілді елге түсінікті болған сөздер аз емес. Әйткенмен ертеден келе жатқан араластық, құраластық, ұқсастықтар біраз жағдайда қазір айқын байқалмайды. Себебі тілдер үнемі даму үстінде. Әрбір халықтың тілі өзінше дамиды. Олардың өз тарихы, негіздері мен арналары бар. Осындай өзіндік тарихи даму негіздері бар тілдің бірі қазақ тілі. Тілімізді, тарихымызды ұмытпайық.